Украинада дүниеге келсем де, Қазақстанда өсіп өндім, деді ақтөбелік Сталин Балюра. Ұлы Отан соғысы басталғанда Балюралар отбасын Ақтөбе облысының Алға ауданына көшірген. Сталин әже қиын жылдардың тауқыметін әлі күнге ұмытпаған. Жалпы өңірде 40 мыңнан астам украин тұрады. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. 1941 жылдың маусымында батыс Украинадан көшірілген бірнеше отбасы Алғауданның Бестамақ ауылына жеткізіледі. Сол кезде 13 жастағы Сталина Балюра қазақтардың қалай қарсы алғанын әлі ұмытпапты. Өздері аш отырса да алдымызға барын тосты дейді ағынан жарылып. Ерлердің бәрі майданда, әйелдер мен балалар барлық ауыр жұмысты атқарған. Бізді киіз үйге әкеліп кіргіз, шай беріп, жылытып, өз қамқорлықтарын алды. Менің алғысым шексіз. Әркез айтып жүрем, Украинада өмірге келсем де, Қазақстанда өсіп өніп тәрбие алдым. Рахмет деген сөзден асқан байлығы жоқ, сондықтан бәріңізге рахмет. Жасы 90-ға таяп қалған Сталина Сергеевна саналы ғұмырын мәдениет саласына арнаған. Осы топырақта екі баланы өмірге келіп, олардан тараған 4 немере мен 5 шөберенің қызығын көріп отыр. Әлі күнге қоғамдық шараларға белсене қатысып, Ақсана өнерпаздар ұжымында өнер көрсетеді. Өңірде 88 ұлт пен ұлыстың өкілі тұрады. Олардың әрқайсысы төл мәдениетін дамытып, ұлттық құндылықтарын сақтауға мүмкіндік алған. Ассамблея үйінде 19 этномәдени бірлестік жұмыс істеп тұр. Біздің шатлық татар башқұрт этномәдени орталығы 1999 жылдан жұмыс істеп жатыр. Бірлестігімізде 9000 татар, 600 башқұрт бар. 2 халық ансамбль бар. Язғымынлар сайлан. Язғымынларға 52 жыл енді, сайланға 22 жыл болды. Ассамблея мүшелері алғыс айту күнінде Қазақстанға апарар жол деген атаумен көрме өткізді. Көрмеге түрлі ұлт өзінің тарихынан сыр шертер, суреттер мен деректер қойды. Ассамблея үйінің сахнасында мерекелік концерт өтіп, жиналған жұрт бір-біріне шексіз алғыс айтып жатты. Ақсауле Байменшина, Болат Молдағалип, Айбек, Ақтөбе, Хабар 24.